Экспо көрмесі елімізге және өзгеде қатысушы елдерге үлкен экономикалық нәтижесін тигізді. Жаз бойы Астанада миллиард еуроға жоқ кесім шарттарға қол қойған неміс бизнесмендері осылай деп санайды. Алайда одан да көп инвестиция ағыны Астана халықарал қаржы орталығының ашылуымен келеттеді Эдуард Кинсбрунер. Ол неміс экономикасы шығыс комитетінің Орталық Азия бойынша директоры. Нам знаком план. Бізге экспо көрмесінен кейін Астана қаржы орталығын құру жоспары таныс. Мұны өте дұрыс шешім деп санаймыз. Өйткені бұл қаржы секторы Қазақстанға инвестиция тартуды арттырады. Сондықтан бұл өте қажет дүние. Тағы бір айтарым, Астанадағы экспо көрмесі өте маңызды. Германияда болашақ энергетикаға ерекше көңіл бөлінеді. Сондықтан біздің осы саладағы ынтымақтастығымыз одан әрі арта түседі деген үміттеміз.